дәл қазір ортада, мінекі, на жерде бізде силомер бар. Яғни дәл қазір біздің арнайы шақыртумен келген көрермендер, медиа персоналар, спортсмендер, және одан бөлек біздің көрермендер, яғни сіздер, кімнің соққысы жойқын, қаттырақ, соны анықтайтын боламыз. Әрине, кімнің соққысы жойқын болады, соған біздің дайындаған, тағайындаған сыйлығымыз бар. Найзаның атынан арнайы дәл қазір ортаға алғашқы топ арнайы шақыртумен келген біздің медиа қонақтарымызды шақырғымыз келеді. Бұл арада әрине елімізге танымал спортсмендер мен медиа актерлар, блогерлар бар. Ендеше сол кісілерді Рауан мырза шақырат болады. Бірден келісіп алайық, ринг анонсер секілді мейн эвенттің алдында дайындық болсын. Ендеше ортаға бірінші болып шығатын, жеңіліс дәмін татпаған қазақстандық боксер. Былай істейікші, алдымен бұл топты біз жақсы білеміз, бұл хедлайнер ретінде екінші болып шақырайық. Алдымен біз ортаға мынау секторда, осы секторда отырған бес көрерменді шақырғымыз келеді. Яғни кімнің удары мощный, кім өзіне сенімді, мына жерде тұрған спортсмендерден, боксерлардан, ММА боксерлерден да қатты шығатын удар бар десеңіздер, сен не ғой, бір 20 жылдан кейін келсейші. Келдер, өзіне сенімді. Бөлек, байсеймыз. Балалар емес, кішкентай балалар болмайды. Жастары бір... Құрмет достар, жасы 20-дан асқандар керек, сәл ересектеу. Міне, бірінші үміткер. Байсек, екінші үміткер, келіңіздер. Міне, екі адам, тоқтайтырыңыздар. Үшінші үміткер, міне, үшеуіңіз. Жоқ, кішкентай балалар болмайды. Әрме қарай, балалар 20-дан асқандар керек. 20-дан асқандар сәл уверен, ес от прям, жүріңіз, мүрік 20-дан асқан сияқты тұры. Еші адам болық, мәне сіз, жоқ, сіз жас сияқты сіз. Жоқ, ағай деген неге үш пәлі бағы негізі, мәне құрмет достар, бізде 5 үміткері бар, келіңіз. Мені келіңіз, бол, осымен тәмен, все, қалғанымыз, бол жерді босатамыз, құрмет достар, қалғанымыз босатамыз, кәдімгіде ажиотаж болып жатыр, кәдімгіде елдің барлығы біздің сыйлықты, яумаса, спортсмендерге, біздің арнайы шақыртумен келген қонақтарымызға қарсы шығып, өздерінің күштері мықты екенін бір дәлелдегісі келетін сияқты. Дәл қазір оны сіздер анықтайтын боламыз, мінекені алдымен әжерді босатып алсақ, мына жерде тек қана телекамера және осы сайысқа түсетін жандарды ғана шақырғымыз келеді. Яғни ол біздің көрермендер және де медиа қонақтарымыз, біздің елімізге танымал спортсмендер, блогерлар және де актер кісілер. Ендеше құрметті достар, мына жерде бір топ көрерменде тұр. Вас все больше и больше, кстати, да. Можно чуть-чуть сократить, мне кажется, количество участников. Сен қатыспайсын, сен жасын 20-ға толмаған, мен оны көріп тұрмын. 20-дан асқандар, жылайтын әлі, бір ересек, сәл салмағы бар, өзіне сенімді, 5 адам ғана, аяқта іріктеп алсаңыздар болады. Құрмет болса болып біз. Ал ендеше достар, көріп отырсыздар, мен сыйлықтың қандай екенін айтқанда жоқым, бірақ елдерге ол маңызды емес, бұл жерде өзін көрсету. Дәл қазір қаншама мың көрермендер отыр, одан бөлек бізде телекөрермендер бар, дәл қазір бізді сайттан, Найзан арнайы сайттан көріп отырған көрермендер бар. Ендеше баршаларыңыз куәгер, сіздердің алдарыңызда біз Алматы қаласының ең жойқын соққыны анықтайтын боламыз. Дәл қазір осы жерге. Біз онда бастаймыз, ортаға бірінші болып, жеңіліс дәмін тартпаған қазақстандық боксер Жанқош Тұрарам! Кексенек! Бір ұдар! Ал Жанқош мырза, қош келдіңіз. Ал абайлаңыздар, бұл ұдары рикошетпен де тиіп кетуі мүмкін. Сондықтан абайлаңыздар.
Елімізге танымалы қазақ елінің мақтанышы әйгілі боксер Жан Қош мырза. Ал ендеше абайлаңыздар, достар, абайлаңыздар. Камера, камера. Ол тигінбесін. Папа! Спать қой сразу бұл жерде, негізі. Ендеше мен ойымша компьютер сым кетуі мүмкін. Компьютер мен ойымша сым кеткен сияқты. Жасамай қалды ба? Жан Қош мырза, сіз басқа сила бер сатып беріңіз бізге бекарысы. Сын күткен сияқты нанының. Дұрысын әкеліндер дұрысын мұна, болмай тұр ғой жақтар. А, құрмет достар, мен қашты можна перезагрузить, да, ребята, можна перезагрузить. Тағы бастан көрек, жаңы. Бастан көрек. Абайлаңыздар тағы да, құрмет достар. Қалғандарымыз камера көрінісінші қатыспайтындар, орындарымызға отырсаңыздар, бәрі көрінеді. Ал, құрметті достар, леген жәтмені алғаш көміткер, қалмалы боксер Жан Қош! Мәне, енді кетті сандар. 895! Рекордты жаңарты Жан Қош мырза. 895 жаттап алыңыздар, 895. Сіз алғаш қолып шықтыңыз, Жан Қош мырза, әрмен қарай келесі арнайы. Онда біздің спортсмендерді арнайы шақырайық, ортаға Найза Лигасының жартылай жеңіл салмақтағы чемпионы Әліби Әдірі! Әліби мырза! Жолдаштан! Жан Қоштан кейін мен ойымша сәл қиырақ қоламыз еді. Удушающий болса смелый, а? Ол бұл жақты жойқын соққы керек. Келіңіз ал, сіздің соққыңызғандай дәлгәзі бірге. Уапа! Ал біздің рекорд 4895, оның барлығы көріп тұр. 728. Әзірге Жан Қош мырза алдыңғы қатарда. Бірінші орында. Достар, қалғамыз отырсақ. Әрмен қарай жалғастырамыз, спортшыларымыз, медиа, персоналар жалғастырат болады. Арғарай Найза Лигасының тағы бір чемпионы Николай Самусев! Встречаем, Николай, добро пожаловать! Екі мүмкін чемпион Найза Лигасының. Ну что ж, задача не из легких. Как вы видели, Жан Қош установил рекорд. На данный момент это... Планочка для любого спортсмена. Итак, ваша очередь, Николай. Отойдите в стороночку, уважаемые гости, кто с нами прямо здесь, сейчас. Николай, опа! Ну, конечно, у всех удары, мне кажется, можно и стену сломать таким ударом. Друзья, ну что? Немножечко не хватило Николаю, совсем немного, Николай, вы пушка, вы монстр. Засудили, прикинь, вот так бы сказал. Компьютер засудил, да. Нет, друзья, пока Жан Қош мырза, пока Жан Қош мырза чемпион. Я тағы да бір Найза Лигасының чемпионы, жеңіл салмақтағы Магомед Кабардиев. Магомед! У Николая и Магомеда такое ощущение, как будто сегодня с хайпа после Найзы, да? Ну вы на свадьбу собираетесь, да? Без, без локтя или как? Можно с локтем? С локтем, давайте проверим. Оламал, Жан Қош мырза, бола верим, а? Ну давай. Локт после локтя. Юхтаха байк, что Алсхар играет. Друзья, осторожнее, да, сейчас может... А, нет. Ну, мне кажется, одинаковые условия. Все кулаком, только кулаком. Кулаком. Нет, здесь нужно удар... Да, кулаком. Давайте. Одинаковые условия для каждого. Алин еще Магомед! И! Идет отчет. О! 859! Совсем немного, Магомед, ты хорош! Ты хорош! Қазақстанның бетке ұстар жауынгерлерінің бірі UFC Шавкат Рахманов! Шавкат мырза, ну-ка, покажите нам мастер-класс. И... Итак, цифры идут, крутятся. Еще раз, ну ладно.
Только Шавкат можно два раза. Опа! Итак. Леон Эдвардсқа сәлем деме болады қазір. Ай, не хватило чуть-чуть. Сейчас, еще есть, друзья. 850 Шавкаттан көрсеткен көрсеткіші. Тағы бір UFC-дің жауынгері осында бізде. Махмуд Мурада! Ортан ашайық, достар, ортан ашайық, арнайы. Махмуд Мурада! Өкінші көрай жоқ сияқты. Келесі. Онда ортаға Қазақстан боксының бетке ұстар жауынгері Садриддин Ахмедов! Друзья, популярный боксер Қазақ елі мақтанышы! Жалкош Мырза, мені бір направление, бір сфера курить. Ну что ж, друзья, мне кажется, нужно отойти в стороночку. Будет жесткий рикошет. Обала на выгоду. Вау, достар, куремас. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Мне кажется, можно завершать конкурс, но у нас еще есть гости. Давайте посмотрим. Найза лигасының экс-чемпионы біздің қазір қатарымызда. Жеңіл салмақтағы хабарлауға рұқсат етіңіздер. Илдар Құдайбергенов! Экс-чемпион легкого веса Ильдар Құдайбергенов. Ильдар Мырза, мен ойымша задача миссия невыполнима болып тұр негізі. Бірақ насоқтан кейін барлығы өзгеру мүмкін. Подскажите, мы садим куда-то деньги. Он везде. Давайте. Подскажите, мы садим деньги. Даем еще одну попытку. 942. Это уже второе место. Это немножечко рядом с рекордом. Назар Аударамас, достар. Назар Аударамас. Сөкінішке орай. 967. Бізде бүгінгі Найза лигасының 46-шы турнирде тағы бір қонақтарының бірі Номад лигасының жауынгері Казахский хан Мақсат Базарбаев. Қош келдіңіз. Ал мың 16-ға әлі жету алысты болып тұрған сияқты, бірақ дәл қазір бәрі өзгеріп отыр. Курик, достар, жақсы соққы болған сияқты. 900. Әзірге 3-ші орындасыз.